қосқымыз келеді. Бешімбаевтың бұрынға елі балалары неліктен әкесінің ата-анасымен араласпайтын түсіндірді. Әйелін ұрып өлтір деген күдіктелінген Қуандық Бішімбаев бұрынға елі балалары неліктен әкесінің ата-анасымен араласпайтынын айтты. Оның айтуынша, балалары бала кезінен қиындық көп көрген, ал қазіргі жайт жағдайды тіптен ушықтырып отыр. Оған қоса Салтанат Нүкенованың өліміне қатысты оқиға Бішімбаевтың қызына басқаша жеткізілген. Ол бұл туралы әлеуметтік желідегі парақшасында жазды. Өкінішке қарай, балаларым бала кезінен көп қиындыққа тап болды. Ата-анасы тату тұрмады. 2017 жылы әкелері түрмеге отырды. Түрмеге барып, әкесін қолдап тұрды. Одан кейін ата-анасының ажырасуы, той, әкесінің жаңа елмен ұрыс-керістер. Енді тіпті адам өлтіру, Аллаға шүкір, психолог көмегі, олардың керемет ортасы. Менің жақындарым мен достарымның арқасында балаларда дұрыс моральдік нұсқаулық қалыптасқан. Олар ненің жақсы, ненің жаман екенін ажыратуды біледі. Онымен 11 қарашада маған да, балаларға да бәрі түсінікті болды. Қазір қоғам естіп отырған ақпаратты, біз сол кезде сараптамамен қандай да бір қорытынды шықпай тұрып естігенбіз. Бәріне өзі кінәлі. Оған қоса, олар менің қызыма әкесі оны жақсы көргендіктен өлтірді деп айтқан. Сондай-ақ, осыған ұқсас жаман заттар айтылды. Оның бәрін айтып отырғым келмейді, өйткені менің де, балалардың да айтылған сөздерден құсқымыз келеді. Мен ана ретінде мұндай тәрбие түріне қарсымын, сондықтан олардың байланысын шектеу туралы шешім қабылдадым. Балаларым да мұны түсініп, мені толықтай қолдады деп жазған ол.